Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ұжымыда елбасының Қазақстан халқына арнаған жолдауын ден қойып тыңдап қызу талқылады. Мемлекет басшысы жариялаған нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты біз үшін күтпеген жаңалық болды. Оны еліміздегі құрылымдық реформаларды одан әрі жүзеге асыруға бағытталған маңызды құжат деп түсінеміз дейді жиналғандар. Алдағы жылдары жол құрылысы мен инфрақұрылымын және өндіріс пен тұрғын үй қорын дамыту бағытында 200 мыңдай жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бұл мақсатқа 24 миллиард доллар бөлінгелі отыр. Аталған шаралар өз кезегінде әлемдік дағдарыс жағдайында елдегі тұрақтылықты одан әрі қамтамасыз етуге жол ашады дейді университет ұжымы. Елбасы өзінің жолдауында ұлттық қорды пайдалану мәселесі оның дәл осындай кезеңде аса қажеттігін тағы да бір ескертіп өтті. Елбасы өз жолдауында мәңгілік ел идеясының түбі ел бірлігінде екендігі және болашақта қазақ елінің одан ары өркендету үшін жасалатын жұмыстар төңірегінде де тоқталды. Бұйыртса, осы елбасының жолдауы болашақта да алдағы уақытта да университетімізде талқыланып жүзеге асыру жолында жұмыстар жасалады деген сенімдемін. Елорда мен басқа да өзге қалаларды біріктіретін сара жол, оның өзі сапалы болу керектігі. Сондықтан тек қана бұл қарым қатынаста әсіресе осы транзиттік немесе осы көлік қарым қатынас тұрғысынан түсінбеу керек. Жалпы жолдың өзін осындай сапалы тұрғыннан жол салудың өзі халықтың бірінші әлеуметтік жағдайының жоғары көтерілуі үшін басым қажет деп ойлаймын.